Жаңа жылда тағы да жаңа тарифтер. Жыл басында ғана жылу құны қымбаттаған Петропавлда енді суық судың бағасы 70%-ға дейін өсуі мүмкін. Осындай өтінішпен өңірдегі Қызылжар су мекемесі монополияларды реттеу департаментіне жүгініп отыр. По инвестпрограмме мы запланировали инвестициялық бағдарламалар арқылы құбырларды қайта жаңғырту керек. Өйткені желілеріміз тозған 80%-ға жуығы. Тариф жобасы 5 жылға бекітілмек. Жоба қабылданған жағдайда суық су бағасы 2017 жылдың 1 қаңтарынан 35%-ға өсуі мүмкін. Кейін Қызылжар су 2018, 19, 20, 21 жылдары жыл сайын судың құнын 7-8%-ға қымбаттатуды жоспарлап отыр. Нәтижесінде қазір 1 текше метр суға тұрғындар 75 теңгеден төлесе, жаңа жылдан бастап 91 теңгеден төлейтін болмақ. Осы арқылы қалалық су арнасы сумен қамту құбырларының тозуын 80%-дан 60%-ға дейін төмендетеміз дейді. Бірақ тарифтік жобада қызметкерлердің жалақысын өсіру туралы айтылмады. Ал соңғы шешімді табиғи монополияларды реттеу департаменті 15 желтоқсанға дейін шығаруы тиіс. Бірінші жыл, келесі жыл 35% орташа өсуі. Субъект Еуропалық банктен несие алып отыр. Сондықтан бұл тарифтің жобасы бұндай үлкен.